Бүгін ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев арыз шағым арқалап келген азаматтарды қабылдады. Таңсәріден ведомство басшысымен кездесуге 100-ден астам адам жиналды. Олардың бірсыпырасы аймақтардан арнайы келіпті. Көпшілігі полицияның әділетсіз әрекетін, қылмыстық тергеудің заңсыздығын алға тартуда. Министрге алғашқы болып кірген екі адам Ақтөбе облысынан келді. Олар облыстық полиция департаментінің бастығына көңілдері толмайтындығын жеткізді. Айтуларынша құны 25 миллион теңгелік мүлкі ұрланған. Қылмыстық істі қарау созылып кеткен және 6 мәрте тергеуші ауысқан. Облыстық полиция департаментінің басшылары біздің айтқан шағымға немқұрайлы қарап отыр деді қабылдауға келген азамат. Өз кезегінде министр Ерлан Тұрғымбаев Ақтөбе облыстық полиция департаментіне қызметтік тексеріс жүргізуді тапсырды. Ал шағымданған азаматтың мәселесін тергеу комитетіне назарға алуды бұйырды. Айта кетейік, қазіргі таңда ішкі істер министрлігі барлық аймақта фронт кеңселер ашуда. Мұндағы мақсат полицияның қызметін ашық ету, әр азаматтарды қабылдауды жиілету. Біріншіден мен өзім қабылдаймын, менің орынбасарларым қабылдайды, біздің департаменттің бастығы қабылдайды. Жауапкершілігін біз көтеріп жатырмыз. Шынында біздің қызметкерлерді заңды бұзады, ондай да арыздар түседі. Соған енді жауапқа тартамыз.